Ассалаумағалейкум, құрметті Қазақстандағы бауырлар. Енді мына машинаны енді өзі бір ерекше машина тұр. Kia Rai машинасы 814-те. Машинаның жалпы қып-қызыл, новый, жаңа дизайн, бұрынғы электрокар сияқты, бірақ енді бұл машина бензин екен. 2018 жыл 3-ші айда жалпы барлығы 3-ші айда 2018 2800 километр. Бағасы бір уақ қана тұр екен. Бірақ енді мынау неге ұқсағанымен электрокар машинасына ұқсағанымен гибрид машинасы ұқсағанымен ондай машина емес. Бірақ енді машинасының моторы жаңа, ешқандай царапина түспеген сияқты. Енді мынау кішкене үлкен екен, әдемі. Енді достар, мына жерде қанша 2018 деп тұр міне. Қазақ бауырлар, комплектация айтқандай подогрев руль, енді мониторы бар. Аха, пробег өте аз. Мына жаққа қарасаң дизайн пуш старт, қай жақта бар? Тағы несі бар? Подогрев арқасында да бар. Артында да бар ма? Мына подогревте сиденье бар ма екен? Подогрев бар, сиденье бар. Артында да бар. Сиденье подогрев сиденье болу керек қой. Артында мына алдыңғысы ма екеуі? Алдында бар екен ғой. Дәсе соны. Алдыңғысы екеуі. Енді мына видеодан көрсетіп жіберейін. Артында да бар. Артында да бар ғой. Енді жалпы мына машинаға енді шынырек артында да отырсаң да кәдімгідей үлкен. Ішіне кіріп көрейік енді отырып. Менің бойым 1.80. Қараңыздар, отырмын алды жақта. Бір 10 сантиметрде жетпей тұр. Еркін отырмын. Төбесі биік, жоғары жағында да салынатын зат салғышы бар. Енді бұны білмеймін енді. Әйел азамат айтайын ба, ер адам айтайын ба? Мен шынымен қазір ода тұрған ештеңе жоқ. Енді светі қызыл болғаннан кейін мүмкін енді әйел азаматтар айтайтындар. Жалпы кім айдаса да машинаның жалпы состояниесі жақсы екен шынымен. Міне, арт жағында да бар екен. Міне, ешқандай ештеңе таза машинаны сатып аласыздар. Енді бір қазір артын ашып жіберсін. Артын ашып жіберіңізші. Арт сөтін ашып. Мен міне. Енді арты бір өзі ерекше, өзі бір кішкентай зат салғыш. Енді шыққанда болған уда тимеген сияқты, себебі жылы жаңа. Міне мына жақтарда танкерді ма, несі мынау? Иә. Светін қосып қойды. Мынаны төмен түсіріп қойса болады екен ғой. Міне төмен түсіріп қойсаңыздар болады. Көрдіңіздер ма? Арт жағын төмен түсіріп қойса болады, зат салып бір холодильник сиіп кетуге болады мына жерге. Төбесі биік, мебелі таз. Енді бір фермаға ма білмеймін ғой енді қандай машина. Енді нақты қазір бағасын айтатын боламын. Даже қараңыздар, салафан ашылмаған ғой тіпті. Енді кузов жағын бір қарап жіберейік. Жып жылтыр, тап таза, ешқандай ішінде бір тошка жоқ кәдімгідей. Енді мына жерде де айтылған ғой, көрдіңіздер ма, алдымен артына ғана түскен. Енді Нұрлан аға айтпақшы, сіздің бұл машинаның бәрін жағдайыңыз бар ғой, осы машинаны алып Қазақстан контейнерге толтырып сап қойсаңыз болды. Енді мына машина енді кузов бір енді бойы биік болғаның бір седанның орнын алуы мүмкін осы машина. Енді иншалла бұл аукциона ұтып кетсе, ұтпаса енді келесі аукционда осы машинаны алуға болады. Енді барлығы енді қарап жатыр ғой күніге. Сол үшін енді біз алып қалайық осы машинаны. 2018 екен. Ешқандай растаможка жағында ешқандай проблема болмайды. Асықпай осы машинаны алуға болады. Достар, міне мына жерде Kia Rai 2018 AA бұл ең машинаның ең жақсы состояниесі. 12 миллион 200. Енді бұл машинаның объемы 998 си, объемы 1. Бұл машинаның яғни растаможкасы әлдеқайда арзан болады. Жалпы машинаның дизайны, состояниесін көрдіңіздер, комплектациясын көрдіңіздер. SMS жазыңыздар, ертерек маған алатын адамдар $1000 салыңыздар. Бұл машинаның ең болмағанда толық ақша төлемесек те машинаны ұтып өзіміздің бастықтың стейкісін апарып беріп қоюымыз керекпіз. Документ дайын болғанша қалған ақшасын саласыздар. Ал енді достар, хабарда болыңыздар.